свет бізде жиі өшеді. Бір өшкенде бір тәулік кешейін болмайды, свет болмаса істемейді автономка. Газ болмаса ол да үй жылмайды. Содан кейін біз шырылдаймыз, бала жағамыз бар, алдымыз қыс келе жатыр деп. Уже несколько дней жильцы района Асар-Шымкенте вынуждены ютиться у родственников. Жители пригорода остались без элементарных коммунальных условий спустя всего пару месяцев после заселения. Система района автономная, поэтому вместе с газом и светом около 900 семей лишились и отопления. Ол газ болмаса, свет болмаса, бізде автономка істемейді. Машиналар істемейді. Әр үйде мысалы бір машинадан болғанда, бізде бір домда 30 квартира. 30 квартирадан бір-бір машиналар болғанда 30 машина. Свои претензии жители озвучили на встрече с акимом, однако конкретных ответов не получили. Ай, осы ұят болды, осы өзіміз, үйлеріміз, өзіміз талауға қаламыз. Ана бір Шымкент, оңыз Қазақстанға жаңа тізім берілді, барлығы көш аттарын қоюына. Бірақ соны тезірек бір сұрақ мезгіл болса деймін, мезгіл. Бұндай нәрсе қайталанбау керек. Себебі 100% бәрі абонированияға қосылған, уақытша өшірілген. Басқа да сұрақтар болды, жаңағы свет мәселесі неге өшеді. Бұл жерден бұрын тартылған кабель 10 мегаватқа арналған, бұл жердің қазіргі қуаттылығы 20 мегаватқа болып кетті. Когда именно в район Асар будет проведен новый, более мощный электрокабель, неизвестно. Изначально предназначенная для одного частного сектора электрокоммуникация, сейчас используется и многоэтажными комплексами одновременно. Микрорайон Асар был возведен в 2007 году. Тогда жители получили 1700 частных домов по госпрограмме в статусе уралманов. С тех пор дополнительно возведены и сданы в эксплуатацию 30 многоэтажек, где проживают 900 семей. Дилара Исаара, Элмундабаева, Токмолда Кусаин, Азат Ньюс.